Достар, сіздермен бірге Сағи және Мұхаммед. Бүгін біз выживание бастайтын боламыз. Жаңадан. Жаңадан. Алдымен Достар, ең бірінші етеміз ағаш алып алайық. Верстак жасаймыз. Верстак. Верстак білмейтін болсаңыздар, оның ішінен Біледі. Бүкіл нәрсені білу үйренді. Иә, біледі көп адам. Достар, жақында біз Майнкрафтта қалай скачать ететінін көрсететін боламыз. Иә. Видеомызды көріңіз, көріңіздер видеомызды. Мына ең біріншіден. О, міне тас. Тас шықты. Тасты қазып аламыз дағы күрек жасаймыз. Ой, жоқ, балта, балта, балта. Көп нәрсе жасаймыз. Сосын күректі қазір жасап алайық, өйткені алдындағы глина шықпаса, оны алуға керек болады. Иә. Күрек шықпаса, көп нәрсе ана жерді қазуға да болады. Глина не десеңіздер, негізі глина деген көк түсті, топырақ сияқты болады. Сен білмейсің ғой. Е, топас алдын көрсеттің ғой, 11 бар еді. А? Сондықтың ішінде 11 бар еді. Көрдіңіз ғой, глина дедім. То есть білмеймін. Көк түсті. Сол көк түсті енді сол. Білмейсің. Соны. Көп әңгіме айтсаңыз. Иә, содан не істесеңіздер, Сол күрекпен печкаға саласыздар оны. Құм сияқты көк түсі бар. Соны печкаға салсаңыздар, кірпіш пайда болады. Кірпіштен кірпішный блок, сосын, не, гүл салатын жасау. Сосын барып, не, құмдардан не жасауға болады? Құмға кіресіз, печкадан ше, печкаға кіресіз, қолдарыңызда құмдар болсаңыздар, сонымен печкадан әйнек жасап алуларыңыз болады. Болады оны, бүкіл біледі оны. Көп адамдар біледі. Оны мынау, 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 мынау керек. Мынау және, жоқ, жоқ. Мынау керек қой, сай. Достар, енді қазір біз ағаш алайық. Бірақтан, достар, біз мынандай ағаштар шаппақ қой. Өйткені ол біртүрлі. Жалғастыр. Достар, жалғастыр. Достар, жалғастырамыз, кеттік. Мезгілдер өтеді және өтеді. Не істесек болады тұрады мынаға? Мынанан шабу керек, шаппақ қой, иә. Енді бұл үшін енді тауға бару керек енді. Қаратсың? Таппай жатырмын мындай ағаштар. Блин. Е, мына құрастыра алмай қалсам. Қайсыны? Ұмытқаның ба? Биш, биш. Тауып. Достар, қазір біз көп ағаш жинаған соң кездесеміз. Көп ағаш жинаған кездесеміз бе? Иә, давай. А? Достар, Достар, біз храм тауып алдық. Храм. Храм, иә. Оның ішінде көптеген заттар болды ғой, жаңа сундықтың ішінен. Ей, тоқта, тоқта. Заттар алдық. Екі изумруд. Иә, изумруд. Ей, тоқта, тоқта. Биш, биш, биш та. Қазір. Достар, мына жерде мен. Достар, қазір біз факел жасап алайық, сосын кездесеміз. Ау? Достар, жалғастырамыз. Міне біз әндегі шаттар ішінде міне Алтын тауып алдық. Көп нәрселер таптық. Енді қазір біз мынаның ішінде тағы бір нәрселер бар шығар. Көрейік әбден. Көрейік әбден. Жоғары, жоғары этажға шықсай. Әр жерді қазып қазып көрейік. Бар екен ба? Жоқ. Бағана шеттен шықтық қой. Өте әдемі жер бұл. Бұған тауып алсаң, тауып алыңыздар бұл жерді. Бағана мен өтірік өтірік ағаш іздеуге бағана соқа қойып ағаш көп не істеп алайық деп едім ғой. Дәл сол кезде осыны тауып алғам. Иә. Жүріп келе жатсам, өзім тауып алдым. Алдынан шықты. Екеуміз қуанғаннан жүрегім жарылып кете жаздады ғой. Иә. Енді тез тез мына төбеге көтеріліп кетіп қалайық. Иә, А, жоқ, жоқ. Мына жаққа кетейік. Кетіп қалайық. Ей, есік қайда? А, мына жақта өткен ғой. Не? О! Ей, төбеде мынандай тұр. Қазір қазып. Қазылық. Достар, қазір біз енді ағаш шауып алайық. Ой, тіреп қала бергенбіз. Мынада. Қазір ағаш шауып алайық, сосын барып кездесеміз. Сөйтіп жүреміз да. Достар, жалғастырамыз. Иә. Біз енді қазір үй соғатын жер тауып алайық. Иә. Оны burada отын шауып алу керек еді. Иә, біз Отын біз үйде, достар, видеоға түсірмей өзіміз соғатын боламыз әдемі қылып. Иә. Көрі, өзі біз суға қоя тұрамыз ғой. Жоқ, суға емес. Видео түсірмейміз. Барсай. Достар, Жалғастырамыз. Иә. Бәле, соқпа қойды десеңіздер. Мамамыз бірдеңе айтып қойды. Иә, менің мамам мынаның апасы болады. Апасы немесе жеңгесі. Да? Иә, иә. Али апа дейді негізі. Иә, апа дейді. Достар, менің фамилиям Еркінбайұлы. Ал менің фамилиям Ислам. Атым Мұхаммед. Shiftқа отырып ала берген не? Shiftқа байқамай қалдым. Сенің. Отыр. Қайтсың. Мә, тоқта, осыған кірші так. Глина болады ішінде мен. Мынаны ба? Иә, тоқта, әке. Көп бұның ішінде глина деген. Глина деген ба? Қазір көрсетемін. Қазір көрсетемін. Мына жерлерде қарап тұр қазір. Ей? Глина болатын еді мына достар. Иә, мен алдында өзім осындай үйде ойнадым. О, міне, міне, міне. Міне. Сен неге жоқ деп көрінем. Көрін мына көктерді қазып алып қазып алайық. Глина деген. Глина деген осы. Сен көріп пе едің осыны? Достар, біз жалғастыратын боламыз. Глиналар қазып алайық. Жасай. Қазір, бұдан ше, судан шығып тұршы, әйтпесе тез қазылмайды. Достар, мынау менің дауысы десеңіздер, бұл біздің Кубик Рубикс. Иә, бірақ ол шашылып қалды, қазір Иә. өзім жеңе саламын. Саған неше күн бойы мамасына аңсап ап бер, ап бер деген ап берген ғой мамасы. Бірақ ап берген жоқ енді, шелді туысқандар бере салған ба, әжелері. Нағашылары. Иә. Мен де кеше талаққа қайтқам. Бүгін келдім түсте мектепке апыр. Сәбір аламыз. Не алып бұлар не істейді? Он неше Достар, жыл? бірақтан мынау Мұхаммед 5 оқиды, ал мен 4 оқимын. Иә, Мұхаммед менен бір жас үлкен, сонда да доспыз. Иә. Ерігіп жүреміз. Кейбір кезде ұрысып қаламыз да. Иә. Сағай бастайды бәрін. Ой, ой. Артыңа қарасаң да. Бішті. Кішкене ойнап. Не күнде? Жоқ. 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 Бұл деген өзіміздің шаруа бұл. Өлең емес. Біздің өзіміздің емес. Ей, өзімді көрсетейін. Нет, мына жақта тағы глиналар болды. О, мына глина тауып алғансың ғой. Достар, мына глина. Осы глиналар тез тез қазып алайық. Мына глина деген сен ең баста білмейтін тұғын бұл не деп. Не екен білмейтін. Сосын барып мен бір арнадан, бір каналдан көрдім. Ол істеп жатқанымызды мені глина алды, сосын барып бұл не істейді екен деген дағыны. Сөйтсе, ол барттағыны жасадым. Иә, соны көріп аламыз. Мен негізі алдыңғы жылы скрытный Деметрийден тек мен мүлдем үй соға алмайтын тұғым. Сосын әр каналдың выживанияларын, творческийларын бәрін көрдім дағыны, бәрін үйренгеннен кейін бірден скрытный Деметрийді үйреніп алдым. Ода әдемі үй жасауды үйрендім. Иә. Қойшы, сен Майнкрафт бастадың ғой. О, міне глина. Бір глина, достар. Бір глина тауып алдық. Достар, осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Қойшы, сау болыңыздар. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Давай.